Індет өршіп барады. Үшінші мегаполисте маусым айының басынан пневмония мен ауруханаға түскендер саны артуда. Ауруға шалдыққандардың көбісіне коронавирус инфекциясы табылған. Ауруы асқынған азаматтардың дәрігердің шарапатын көрмедік деген ақпараттары тарағаны рас. Дәл осылай арысын айтқан науқастарға қала әкімі Мұрат Әйтенов халыққа дер кезінде медициналық көмек көрсету үшін емханалардың жұмысы екі есеге дейін күшейтілгені туралы брифингте мәлімдеген болатын. Жұқпалы ауруханалардың қазіргі ахуалы қандай? Бұл туралы толығырақ тілші тарқатады. Шипалдан алдық, жаңағы ауруханаға екі аптадан көп болған. Жағдайы нашар, давление 100, 90 градус, сатурациясы 53. Температура 38 болған, но до приезда парацетамолды өкен рентген істеген. Сонсон пока стабильно болғанша машинада кислород түсті. Ауру жұқтырғандарын қатар артуына байланысты қалада провизорлы орталықтар көптеп ашылып жатыр. Қаладағы бой көтерген госпитальда коронавирустық инфекцияға күдікті деген барлық пациенттер қабылданады. Стационарда барлығы 300-ден аса білікті медицина мамандары қызмет көрсетеді. Жуырда ғана іске қосылған орталықта жаны қысылған науқастар емделіп жатыр. Шымкентте COVID-19 диагнозы 1400-ден аса адамнан анықталған. 13 адамның ажалы осыдан келіпті. Ал пневмония мен жедел респираторлық вирус жұқтырған тұрғандар саны 1200. 4 күн болды жатқаныма, ауырып атыр. Пневмония средней тяжести. Келген кезде мен ішім өтіп, құсып, на жөтел тоқтамай, тяжелый, өкпе сырыл. Келгенмін кішкене жақсарып атқан сияқтымын. Жақсы болып шығайық больницадан. 10 күндей, 15 күндей жатасыз деді, жазылсаңыз шығасыз деді. Браштар дұрыс қарап жатыр, жалыбы жоқ браштарға. Медицина мамандарын айтуынша, қазір қалада жедел жәрдем қызметіне күніне мыңдаған адам хабарласып көмек сұрауда. Олардың дені жұқпалы ауруларға шалдыққан. Ауырғандар саны күрт көбеюіне байланысты дәрігерлер мынадай кеңес береді. Егер сізде коронавирус инфекциясының алғашқы белгілері байқалса, үйде қалып, отбасы мүшелерінен оқшауланғаныңыз абзал. Аурудың бастапқы белгілері әлсіздік, құрғақ жөтел, иісті және дәмді сезбеу, дене қызуының 38-39 градусқа дейін немесе одан да жоғары көтерілуі. Сондай-ақ кеуде қуысы ауырып, демікпеге ұласады. Тыныс алу қиындайды. Мұндай кезде учаскелік дәрігерді шақырып, жедел жәрдем қызметіне тез арада хабарласқан жөн. Қаламыздағы жұқпалы аурулар ауруханасында көрінбейтін жолмен күресіп жатқан дәрігерлер қолайсыз эпидемиологиялық жағдайға байланысты тұрғындар сақтық шараларын қатаң ұстану қажет екенін ескертеді. Қазіргі жағдайда үйден шықпаңыздар. Біздің бәрібір мына қазақшылыққа салынып, әлі де жиын той жаңағы істеп жатқандарды естіп жатырмыз. Көбісі сондай жиын, көп адам көп жиналған жерден ауырып келіп жатыр. Үйлеріңізден шықпаңыздар. Әсіресе мына жасы 60-тан асқан кісілер, үлкен кісілер, қосалқы жаңағы өздерінің созылмалы ауруы бар кісілер үйлерінен шықпасын. Сосын жаңағы ең басты мына гигиеналық ережелерге көңіл бөлсін. Қолды жуу, көшеден келгенде, даладан келгенде қолды сабындап жақсылап жуу, аузынды шайу, мұрды шайу, тұзды сумен, содалы сумен шайу. Кәдімгі профилактикалық, гигиеналық шаралар, бірақ соған көңіл бөлу керек. Көшеде маскасыз жүрмеу, керексі, керекті емес, тек жаңағы қажет болған жағдай ғана көшеге, дүкенге, дәрханаға шығып келуге ғана кеңес берер едім. Бекерден бекерге көшеге шықпаңыздар, үйде отырыңыздар. Қазіргі таңда шаһарда 650 инфекциялық төсек орын бар. Оның ішінде жұқпалы ауруханаларда 350, жаңа салынған госпитальда 200 және атамекен провизорлы стационарында 100 орын бар. Сондай-ақ аурухана ішілік індеттің алдын алу мақсатында инфекциялық, провизорлық және карантиндік нысандардағы санитарлық талаптар мүлтіксіз сақталып отыр. Салтанат Рүстембек, Жалғас Жаңаберген, Айға қоғамдық телеарнасы.